Мемлекет башысының жарлығымен ресми түрде құрылған өңірдің бірі Ұлытау облысы. Бүгін жаңа аймақта облыстық мәслихаттың бірінші сессиясы өтіп, хатшы сайланды. Руслан Нұрланұлы ұлт ұясы Ұлытаудағы соңғы жаңалықтарды бөлісін. Қолдайтын депутаттар, қол көтеріп дауыс берулеріңізді сұраймыз. Ұлытау облысы мәслихатының хатшысы болып Бауыржан Шыңғысов сайланды. Ол өндіріс саласында басшылық лауазымдарда, сондай-ақ Жезқазған, Сәтбаев қалаларында әкім қызметін атқарған. Алдағы уақытта жаңа өңірге облыс әкімі сайланады. Оған тәртіп бойынша кемінде екі кандидатура ұсынылады. Ұлытау облысының құрамына Жаңарқа, Ұлытау аудандары мен Жезқазған, Қаражал және Сәтбаев қалалары кіреді. Бұрын соңды Қарағанды өңірінің жалпы жер аумағы 428 мың шаршы шақырым болса, соның 227 мыңнан астамы жаңа облыстың еншісіне берілді. 1 миллион 145 мың тұрғынның 227 мыңы ұлытаулық болады. Жергілікті халық әкімшілік аумақты өзгерістен оң нәтиже күтеді. Бұрынғыдай ауруханалар дұрысталады, ішкі мына Қарағандыға қарай шабылмайды пойызбен. Темір жол жақсы жүретін шығар облыс болса. Автобустар жақсы жүріп, басқа қалалармен жақсы қатынастар болады деп ойлаймын. Әкешеміздің айтуы бойынша, мысалы, ең таза, ең көркем қала болды деді, мысалы. Енді инфраструктура жағынан, енді құрылыс жағынан жанданады деп ойлаймын. Енді ең бастысы осы, жолмен білемсің, денсаулық жағына қарайды деп ойлаймын. Қазір облыс орталығы Жезқазғанда мекемелерді орналастыру бойынша мемлекеттік комиссия жұмыс істеуде. Жоспарға сай облыс әкімдігі бұрынғы қала әкімдігінің ғимаратына көшіп, алдағы 3 жылда жаңа ғимарат беріледі. Облыс орталығына қоныс аударып жатқандарға да жаңа үйлер салынады. Жезқазған қаласының жаңа батыс тұрғын үй аумағында жаңа қалалық жаңа әкімшілік орталық орналасатын болады. Ол жерде 7 ғимарат салынады деп жоспарланған. Сондай-ақ жаңағы сол Жезқазғанға көшіп барып тұратын мемлекеттік қызметкерлерге 162 мың шаршы метр тұрғын үй салу керек. Осылайша тұрғын үй құрылысына шамамен 50 миллиард теңге жұмсалмақ, ал әкімшілік ғимараттарға 14 миллиард теңге, инженерлік инфрақұрылымды дамытуға 31 миллиард теңге қаржы керек. Жұмыс орындары ашылады. Мемлекеттік қызметкерлердің штат лимиті үкімет қаулысына сай жасақталады. Ұлытау облысының өндірістік әлеуеттен бөлек туризмді жандандыруға мол мүмкіндіктер бар. Ол үшін инфрақұрылымды туристік кластерді жан-жақты дамыту керек дейді мамандар. Бұл жұмыстарға жеке инвестицияларды тарту көзделген. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы үшін.